Әли, Алатау ұлттық саябақ аумағында қанды оқиғаға байланысты әзірге ешқандай күдікті табылған жоқ. Кеше кешкілік жедел іздестіру нәтижесінде жол жағасынан УАЗ автокөлігі табылған. Автокөліктен алынған саусақ іздері қазір тексерілуде. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінде өткен брифингте белгілі болды. Қазір аумақты тікұшақпен тексеру жалғасып жатыр. Ауыл арасындағы жолдарға стационарлық бекеттер орнатылған. Қылмысты ашуға Қарасай, Жамбыл, Талғар, Әли аудандарының ішкі істер бөлімінің жеке құрамы жұмылдырылған. Министрліктің ресми өкілі бұл іс бойынша қандай да бір ақпарат белгілі бола қалған жағдайда жедел хабардар етуге уәде берді. Қазіргі уақытта ішкі істер органдары өңірдің 3,500-нан астам тұрғынынан жауаптар алды. Оқиға болған жерге ішкі істер министрінің орынбасары Қайрат Тыныбеков, ішкі істер министрі тергеу комитетінің төрағасы, облыстық ішкі істер департаментінің басшылары, ішкі істер министрлігі және облыс ішкі істер департаментінің аса тәжірибелі мамандарынан құрылған жедел тергеу топтары жұмыс жасауда.